Судья Сержан Айнабеков қараған іс жабық өтті. Сот отырысына белсендінің қамқоршысы ретінде қызы Айнұр Әшімова заңды өкілі, адвокаты мен тергеуші ғана қатысты. Белсендінің өзге туыстары мен қолдаушылары соттың күту залында отырды. Айнұр Әшімованың айтуынша, анасы Ардақ Әшімнің денсаулығы қалыпты. Әлі күнге тек отбасы мен туыстары алып барған тамақ пен суды ішіп жүр. Мама, то есть, он да, жында емес, шықасын, жында мен ауырмаған, дәлелдейтін бізде де қағаздарымыз бар оны. Бұлар енді өтірік подделка, выписка мен заключение беріп, мамамды жатақханаға тығып отыр, мера безопасности. Сол туралы, сол подделканы, оны бәрін доказать ете аламыз. 31 наурыз күні белсендіні облыстық ішкі істер департаментіне тергеуге апарып, сол күні сот қаулысымен еркінен тыс жүйке аурулары диспансеріне жатқызған. Ардақ Әшімнің туыстары оның бұрын жүйке аурулары диспансерінде тізімде тұрмағанын айтады. Бүгін облыстық сотта өткен баспасөз жиынынан да судьялар белсендінің жүйке ауруы бар екенін дәлелдейтін тұжырым жасалды деді. Қазір емдеуді қажет ететіндер жөнінде тұжырым болған. Медицина жаңа медиктерде, оның ішінде жаңа психиатры бар, психолог бар, бір топ қой енді ішінде. Төрт маманнан тұратын жаңағы эксперттер бар, сарапшылар. Солардың қорытындыларына біз сүйендік. Бұған дейін диспансер басшылығы азаттыққа белсендінің бұрынғы аурулары есебінде бар жоғы туралы ақпарат бере алмаймын деген. Ал судьялар бұл мәселені анықтау соттың жұмысы емес дейді. Оның нақты біз диспансерде учетта тұрған тұрмағанын тексеру деген қазір соттың құзыретіне кірмейді. Сотқа жинақталып келген мәлімет бар, сотқа келген қорытынды бар, берілген соның шеңберінде қабылданды. Ал егер жаңағы Ардақ Әшімнің тарапынан сол мәселелерді даулаған жағдайлар болып жатқан кезде, сол мәселенің шеңберінде қаралатын болады. Ардақ Әшім диспансерге жатқызылған соң Шымкентте белсендіні қолдау комитеті құрылған. Комитет өкілдері сау адамды диспансерге мәжбүрлеп жатқызу совет кезіндегі әдіс деген. Бұл қоғам белсендісі, қоғамдағы болып жатқан түрлі келеңсіз мәселелерді көтеріп жүрген азаматтың аузын жабу, оны бопсалау, қорқыту сол сияқты мүмкін қасында жүрген басқа азаматтарды да соның ішінде біздің де қоғамдық ұйымдарды қорқыту үшін жасалып жатқан әрекет. Содан ол Ардақ Әшімді біз қорғауға барлық күш жігерімізді жұмсайтын боламыз. Ардақ Әшім қоғамдық белсенді блогер. Оны былтыр Оңтүстік Қазақстан облыстық ішкі саясат басқармасы латын әліпбиіне қатысты фейсбуктегі жазбасы үшін сотқа берген. Бірақ сот қылмыстық құрам жоқ деп істі қысқартып тастаған. Ал биыл наурыз айында шымкенттік тағы бір белсенді Сүйін Абдулла Ардақ Әшім фейсбук әлеуметтік желісі арқылы қадір қасиетім мен ар намысыма тиді деп сотқа жүгінді. Сот ісі әлі жалғасып жатыр. Бұған қоса Ардақ Әшімнің үстінен тағы бір іс қозғалған. Шымкенттің Абай аудандық соты белсендіні әлеуметтік желіде билікке қарсы түрлі мазмұнда теріс мақалалар жариялады деп қылмыстық кодекс 174-ші бабы бойынша күдікті ретінде жауапқа тартып жатыр. Нұрбек Түсіпхан, Дилара Иса, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.